Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырыбымыз күрделі радикалды тиімді әдіспен есептеу. Жалпы күрделі радикалдың өзінің формуласы бар, бірақ мына бір тиімді әдіспен қалай есептеуге болады. Мысалға алатын болсақ, 4 қосылған 2 түбір асты 3, осының барлығы түбірдің астына, яғни түбірдің астына тағы да бір түбір тұр деген сөз. Бұл жағдайда біз не істейміз? Күрделі радикалдың формуласын қолдануға да болады, бірақ біз 7-ші сыныпта өткен қысқаша көбейту формулаларын қолданайық. Екі өрнектің қосындысының квадраты бізде неге тең еді? А квадрат қосылған 2 еселенген АБ қосылған Б-ның квадраты. Осы формула қазір бізге керек болады. Енді түбірдің астындағы 4-ті біз 3 қосылған 1 деп жазуымызға болады. Е? 2 түбір асты 3 қосылған 1. Енді қарап тұрсаңыздар, түбірдің ішінде бізде 3 қосылғыш болып тұр. Мына формулаға келіп тұр деп айтуға болады. Түбірдің астында 3-ті біз 3-ті түбір асты 3-тің квадраты деп жазуымызға болады. Қосылған 2 еселенген түбір асты 3 көбейту 1 десек, одан бізде ештеңе де өзгермейді. Сонда түбірдің астында бізде түбір асты 3-тің квадраты қосылған 2 еселенген түбір асты 3 қосылған 1-дің квадраты деген өрнек шықты. Ал бұл бізде неге тең? Қысқаша көбейту формуласын қолданатын болса, бұл бізде түбір асты 3 қосылған 1-дің жақшаның квадратына тең болады. Енді ары қарай түбірдің қасиетін қолданатын болсақ, 2 дәрежемен түбір бізде кетеді. Түбір асты 3 қосылған 1 деп модульмен шығарыламыз. Одан кейін түбірдің іші бізде 10 болғандықтан, түбір асты 3-тен 1-ді азайтқанда бізден болады. Бізде түбір асты 3 қосылған 1 деген осындай бір өрнек шығады. Келесі, екінші мысал, дәл осындай бір мысалды тағы да көрсеткім келіп отыр. 7 азайтылған 2 түбір асты 10, осының барлығы түбірдің астында. Яғни тағы да біз мына қысқаша көбейту формуласын қолданамыз. 7 дегеніміз 3 пен 4-тің қосындысы, тағы да 1 мен 6-ның және 5 пен 2-нің қосындысы деп ашып жазуға болады. Бізде мына 10-ның ішінде 5 те бар, 2 де бар. Сондықтан 5 пен 2-нің қосындысы деп алайық. 2 еселенген түбір асты 2 көбейтілген түбір асты 5 қосылған түбір асты 2-нің квадраты деп алайық. Мұнда да түбір асты 5-тің квадраты болсын. Формуланы бірден жазып кеттік. Енді 2 еселенгеніміз бар бізде, екеуінің және екеуінің квадраттары бар. Олай болса, біз формуланы қалай жазамыз? Ары қарай түбір асты 5 азайтылған түбір асты 2-нің квадраты деген формулаға келеміз. Қысқаша көбейту формуласы. Квадраты мен түбір кетеді. Түбір асты 5 азайтылған түбір асты 2 деген өрнек шығады. Түбірдің ішінде теріс емес 10 болғандықтан біз дәл осылай түбір асты 5 азайту түбір асты 2 деген өрнекті аламыз. Назарларыңызға рахмет.